Я, құрметті әріптестер, көп-көп рахмет, құрметті көрермен, біз елорда төрінен бағдарламамызды ары қарай жалғастырамыз. Біздің де қонағымыз келді. Гүлнұр, таныстырып өтсеңіз. Я, қымбатты көрермендер, қазір біздің студиямызда жас суретші, ерекше өзінің стилі бар. Хангерей Шыңғысұлы. Хангерей. Атыңнан да керемет. Қош келдің, Хангерей. Қош көрдік. Я, Хангерей, сен суретшісің, е? Жалпы әлемдік классиктерден кімнен шабыт аласың? Әлемдік классиктерден енді кімдерді көбірек көресің? Кімнің суреттері саған шабыт сыйлайды? Маған дәл қазір барлығында қазір қазақстандық суретшілер ұнайды маған әлемдіктерден көріп. Өйткені әлемдік суретшілермен біз қазақстандық суретшілердің салу стилі бөлек. Табиғаты бөлек? Табиғаты бөлек. Біздерде, мысалға, көп деген үлкен суретшілер бар, мысалға. Мен өзімнің ұстаздарым өте керемет суретшілер, сол кісілерді мен үлгі тұтам, солардың суреттеріне қарап, мен қазір жетіліп келем. Хангерей, енді осы орайда жаңа жалының әлемдік деңгейдегі суретшілерді сұрауын өзі бекер емес, себебі өзіңнің көрмең әлемдік деңгейдегі үлкен көрмелерде суреттерің қойылды сол көрмеге. Италияда өтті ғой. Италияда өтті, Римде. Бәрекелді. Салют талантов 2016 жылы салют талантов байқауында сол екі суретім апарғам. Нәтиже қалай болды? Нәтиже бірінші орынмен марапатталды. Бәрекелді. Біздің жас суретшілердің өзі әлемге барып осылай атағын шығарып жатыр. Жалпы суреттен басқа немен айналасыз? Суреттен басқа осы уақытында спортпен айналасам. Спортпен? Осы қалада, мысалы, облыста көкпаршы ағам. Бәрек келдім. Көкпаршы. Қылғаламды ғана қолына ұстап, саусақтары нәзік деп айта алмайсың. Біздің жігіттер саңғырлы, расында да күтпеген өнерді, күтпеген спорт түрімен айналысатынын айтып қалды. Расында көкпаршы болып тұрып, осында керемет суретті салу екінің бірінің қолынан келмейді. Хангерейге осы ретте айтқымыз келеді, жаңа Италияға барып салған суреттері бірінші орын алдым деп отыр ғой. Енді өзіңнің алдағы уақытта осы елде жеке көрмеңді ұйымдастыру жоспарда бар ма? Жоспарда бар, әрине. Ол әрбір суретшінің арманы ойлаймын ол. Әзірге колледжде оқисың? Аха, бұйыртса, сол университет, қарай жалғастырып, бәрі де болады. Дамытам дейсің ғой. Арманыңа жете бер. Хангерей, мынандай сәттер болды ма? Суретті толығымен салып шығасың, одан кейін ұнамай қалады да, сен оны жырып тастайтын кездер болды ма? Ондай болды. Ақындар да көп кездеседі. Шығарған өлеңдерін жазады, шимай шатпақтың барлығын қарайды да, ертең басқа көңіл күймен оянады, одан кейін жырып тастайды. Ол бас кезінде, мысалға, суретті салып жаңадан бастап келе жатқан кезде солай болады әрине. Қазір жетілдіріп, біздердің мысалы жетіліп келе жатқасын суретті. Қазір ондай көп жоқ. Хангерей, мысалы, көбінесе шығармашылық адамдардың кассеталары, мини-дискалары өзімен жүреді әрдайымда. Қылқалам шеберлерінің қағаз бен қарындашың өзімен жүре ме? Мысалы, болады бір әдемі дүниені көріп қаласың, дәл қазір соны сол тұрған жерде сала салатын. Әлде есте сақтап келіп, үйде саласын? Сол, менде есте сақтау қабілетім жағынан жақсы. Бәрекелді. Бізге сыйлық алып келді. Мен сіздерге сол қаһарман кегаушылар мультфильмдегі қаһарман кейіпкерлерінің суреттерін. Таныс адамның түрін көріп отырмын мен. Құрметті көрермен, қандай керемет мәссаған. Мынаны қараңыздар. Мынаны қараңыздар. Мынау мен. Өрмекші адамның бейнесінде. Жарасады екен саған. Келесі Гүлнұр Оразымбетова. Та-да-да-дам. Та-да-да-дам. Барлығы да комикстің кейіпкерлері. Назерке. Назерке Нұртас. Қолда қару. Қолындағыз қарулары қорқынышты екен. Көп-көп рахмет. Шығармашылығын шыңдала берсін. Сәттілік тілеймін. Айтпақшы, осы қаһармандар жөндегі әңгімемізді жалғастырып келіп отыр. Жақында кек алушылар эфирге шығады ғой? Темір адамды басқарған Тони Стар, Капитан Америка, Халк, Тор секілді осындай қаһармандарсыз әлемді кино кеңістігін елестете алмаймыз. Бұл комикс кейіпкерлері 1963 жылы пайда болса да, әлі күнге дейін көрермен сүйіспеншілігін жоғалтқан емес. Әсіресе мен қайта-қайта көре бергім келетін бұл образдар жыл сайын түрленіп, жаңа қырынан ашылып отырды. Ал оны бір көрген соң өзге бөлімдерін көрмеу тіпте мүмкін емес дүние. Бірнеше айдың жүзі болды, кек алушылардың соңғы бөлімнің жекелеген үзінділері жарық көріп жатыр. Ал осы фильмнің соңғы бөлімі немен аяқталады? Жалпы, Гүлнұр, сіз көресіз ғой осындай комикстерді, мен білем. Иә, мен де жалпы қандай болжам бар? Иә, меніңше оған болжам жасаудың еш қажеті жоқ сияқты, себебі көп айтқаннан көрі бір көрген артық сияқты. Дегенмен өте қызық болады, мен оған толық сенімдімін. Негізі бұл әңгімен мен бекер бастаған жоқпын, жал өткені. Абылай бүгін кино әлем айдарында дәл осы фильм туралы егжей-тегжейлі баяндайды. Соңғы бөліміне тоқталады, ендеше арнайы бейне топтамаға кезек берейік. Маған жарасатын сияқты, өрмек